Өткен демалыс күндері Алматы облысының демалыс аймақтарында 10 адам суға кетті. Бір ғана Қапшағай көлінің өзінде сенбі мен жексенбіде 8 адам қайтыс болса, Іле ауданында 2, ал Қарасай ауданында 1 адам ажал тырнағына ілінді. Бұлардың арасында кәмелетке толмаған 2 бала да бар. Алмына суретте 21 жастағы Надим Пономарев. Куәгерлердің айтуынша, сенбі күні ол өз достарымен Қапшағай демалыс айлағына демалуға келген. Дәл сол күні жігіт суға тұншығып жатқан қызды құтқармақ болыпты. Алайда қатты дауылдан буырқанған жасанды қоймай, екеуін де су түбіне тартып кеткен. Арада 3 күн өтсе де Надимнің де 26 жастағы Ақмарал Түкенбаеваның мәйіті табылмады. Біз балалар біздің қызметкерлер су жағалауымен жүріп, жаңағы елдерге жеткенше айтты. Ну, дегенмен де адамдар демалуға келген сол күні, су толқына жағаға ұрғаннан кейін жаңағы ойнап шомылды, жаңағы енді қызықтады ма екен, сол себептерінен осындай 7 адам қайтыс болып кетті осы. Қапшағай жағалауында небәрі 28 ғана құтқарушы жұмыс істейді, ал жазғы демалыс күндері мұнда келіп суға шомылам деушілердің саны 10 000-нан асып түседі. Қапшағайдың мына атақты жағалауында құтқарушы мүлде жоқ. Қатты жел тұрып, нөсерлеп жаңбыр жауса да мұнда келіп демалушылардың саны мүлде азаяр емес. Болады ғой, мына қатты шықпаса болды ғой. Қаржы. Қауіпті емес пе? Құтқарушы жоқ дейсің ба? Құтқарушыларды қою керек негізі. Құтқарушылар қоймаса болмайды. Адамдар батып кетсе сосын құтқара алмай қалады ғой ішкі. Жоқ, жолдасымыз бар дейміз ғой, бірақ өзіміз басқа өз болып, мына жерде өзіміз қарап отырмыз. Былай қорқып жатқан жоқпыз пока. Мамандардың айтуынша, облыс бойынша жыл басынан бері 180 адам суға кеткен, олардың 123-ін құтқарушылар құтқарып алған.